Сізбен біз тоқыстырған таңшолпан тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен. Ұлттық арна көрермен тағы да бір жаңа туындымен қуантпақшы. Жамбыл облысының Мерке ауданында ыстық ұя телехикаясының түсірілімі басталды. Басты рөлдерді кімдер сомдайды? Телетуынды не жайында? Тура түсірілім алаңынан дәл қазір тікелей эфирге шықпақпыз. Сұхбат беретін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Бақтияр Қожа және актерлер Айдар Асқарбек және Гүлия Ұзақбаева. Қайырлы таң, көңілдеріңіз, көңіл күй қалай, жағдайларыңыз қалай? Ассалаумағалейкум, көңіл күй күшті. Сәлемет, сәлемет, сәлемет. Ассалаумағалейкум. Иә, енді басты Мерке қала деп қояйық. Біз ат қойдық Мерке қала деп сол. Басты ерекшелік шұрайлы керемет таулы жер, сулы өзенді жер. Осы жерде киноға түсіп жатқан біз өте бақытты жандармыз. Тіпті киномыздың аты да ыстық ұя деп аталады. Міне басты кейіпкерлер Айдар, бұл Сырымды ойнайды, мен ұлымды, мінекей дана келін бала, үйдегі бүткіл шаруаны жасайтын ыстық келін. Сол жан ұя туралы, отбасы туралы, қара шаңырақ туралы. Ал қара шаңырақта не болады? Бәрі болады ғой. Бізде де бұл жатыр, құдайға шүкір. Иә, енді кеше Айдар мырза бір 90-шы жылдарға қайта оралғандай болдық деп жатыр. Самаурын қайнатып, шашымызды бір ағамыздың көмегімен жуып. Айдар мырза, өзіңіз осы жайында айтып беріңіз. Кішігірім енді аудан болғаннан кейін кішігірім енді осындай моменттер болып тұрады. Кейде су болмайды, кейде жаңағы свет болмай қалады, бірақ дегенмен сол ауылдағы өмір сонысымен де қызық қой. Балалық шағымызды еске алдық деген сияқты бір қызық сәттер болатын болды. Иә, енді Гүлия ханымның біз түрлі образдарын білеміз, иә, әртүрлі осы ұлттық арна түсірген туындылардан. Енді бірақ келіннің образы қаншалықты қиынға немесе қызыққа соғып жатыр өзіңіз? Сәлеметсіздер ме тағы да. Негізі келіннің образын басқа сериалдарда мен ойнағанмын, бірақ бұл персонажым басқа персонаждарға қарағанда өте өзгеше. Оны бұйырса, алмыс шыққанда көретін боласыздар. Менің кейіпкерім өте нәзік, мейірімді, білімді, ақылды персонаж. Бірақ оның өмірінде қандай қиындықтар болатынын, қандай қызықтар күтіп тұрғанын бұйырса, біздің сериалымыздан көретін боласыздар. Өте қызық болады. Тамаша, енді сериалға мен бір құпияны ашайын. Ашыңыз. Мына жастар қалаға өтеміз дейді, ауылда тұрмаймыз дейді. Мен бұларды әй, қала ол қала, ал ауыл өзі туып өскен жер, кіндік қан тамған жер. Міне мәселе, үлкен мәселе сонда, кіндік қан тамған жер. Жер жібермейді. Қалыңдар, осы ауылда жұмыс істеңдер, еңбек етіңдер, мына халыққа көмектесіңдер. Мына бір кішкентай мына бизнестің көзін ашыңдар да халыққа жұмыс тауып беріңдер. Онда су болады, сөйлеген болады. Әрине, жастар кетеміз дейді бәрі. Ал кім қалады, кім дегенде. Және бұл сериалда бізде бұған дейін киноларда, сериалдарда қозғалмаған бір тақырып қозғалады. Бірақ бұл әзірге құпия болды. Неге бір құпияны ашпасқа осы жерде? Негізді. Мафиотиктерді ойнадым, менттерді де ойнадым, бизнесмендерді де ойнадым. Ал мінекей ауылдың ақсақалын алғашқы рет. Ауылдың ақсақалы мен үшін бір өте тың нәрсе болып тұр. Білмеймін қалай болады. Халық көзі шешер кейін. Иә, енді ыстық ұя телесериалы осы ауылға деген сағынышты басады деген ойдамыз. Енді сериал түсіріліп жатыр, түсірілім болып жатыр, ал дайындық осыған дейін қалай жүрді, соны айтып беріңізші. Керемет болды дайындық деген, әбден дайындық. Екі ай бұрын алдын ала барлығын үтір-мүтпесіне дейін дайындап, жаңағы продакшнымыз бәрін әзірлеп, оған бүкіл жағдайымыз жасап, мықты дайындалды. Ұзақ уақыт дайындалдық, сценарий бойынша. Сценарийді екі-үш рет оқыдық, жаңағы әбден сіңіріп. Персонаждарымыз бойынша оларды зерттеп, екі ай бойы. Ұзақ уақыт дайындық болды. Жаңағы түсілім құрамы бізде өте керемет, барлығы өз істерінің мамандары, әбден жаңа майтал мамандары десек те болады, сондықтан бізде қиыншылық шыққандай жоқ, тек су мен свет болмайтын болды. Қалғаны бәрі керемет. Тамақ қалай болып жатыр?
Я бізде енді ой, керемет деген қамат. Ой, болды. Бәрі сіңіп жатыр. Өйткені таза ауада керемет тамаша жерде тамақ ішкен өте сіңді екен. Тамаша. Енді құндылығы осы отбасының бір-біріне деген, иә, махаббатын, ауылға деген махаббат, сағыныш деп айтып жатырмыз ғой. Енді сериалдың өздеріңіз бір біз білмейтін қырларын айтып жатсыздар. Актерлардың да біз білмейтін қырларын айтып жатсыздар. Ал режиссерлардың актерға қойған басты талабы, режиссердің командаға, яғни топқа қойған басты осы бір талабын айтып кетсеңіздер. Ең бастысы тәртіп. Тәртіп бар жерде береке бар, ынтымақтық бар. Мына ынтымақтық бізде бар. Және де осы үйді, мына қазір бір үлкен үйде, үлкен аулада түсіп жатырмыз. Олар өте таң қалып жатыр осы біздің группаға. Неге? Тазалық дейді, сондай бір-біріне ынтымақтық дейді, ауызбіршілік. Мен өзім таң қалып жатырмын ішімен. Басқа группаларда жұмыс істедім ғой. Артынан қалдырып кетеді заттарды, адамдар кірілерді. Ал бұл жерде жаңағы үйдің иелері ойбай бір бәрін артынан тазалап әп-әдемі қылып қояды екен деп сөйтіп таң қалып жатыр да бізге. Мен айттым, бұл қазақ өз салт дәстүрі, өзінің артынан жинап жүр. Сондықтан қазір режиссердің талабы ең бастысы ынтымақтық, ауызбіршілік және де актерларға шынайылық керек. Экраннан шынайылық көрсету керек деген талап қойылды. Иә, енді аға, сіздің келініңіз, аха. Мына жаңағы біз тұрып жатқан үйде қожайындар, жаңағы тұратын кісілер, біздің сценарийге байланысты өмірлері дәл солай болып жатыр да. Мына үйдің үлкені осы кеше бүгін, осы бір ай бұрын үйленіп, үйге келін әкеліп, той жасап, біздің сценарийге құсас өмірдегі жағдай болып жатыр. Оның үстіне ол жаңағы қаладан келген студент бала екен, ол кісілердің өзінің қожалықтары бар екен, дәл біздің сценарийге құсастық бар өмірде болып жатқан жайлар. Фазендалар бар деген сияқты. Не деген сәйкестік? Сценарийді осы бір отбасыға арнайы жазғандай дейсіз ғой. Енді ата, қасыңыздағы келініңіз... Сосын бір әңгімен айтсын бола ма? Әңгіме емес, бір жақсылықты. Айтыңыз. Мынау жазылған сценарий. Кім жазған білмеймін мені, бірақ та керемет жақсы жазды. Мына жүрекке қонымды, нанымды қылып жазғанда, соны біз қазіргі бәріміз анау ай сөзі мынау болмай жатыр, ауызға бір ауырлау болып жатыр деген емес, миға қонып жүректен шығып жатқан сценарий. Білмеймін, ертең көрерменге жол тапса, құда қаласа ма жазса, бұл киноның көрермені көп болсын деп тілеймін. Тамаша, біз де тілейміз аға соны. Енді жаныңыздағы келініңіз Гүлия кеше түнімен жауап бере алмағанына қарағанда түсірілім түнімен болып жатыр ғой деймін. Ау? Түсірілім түнімен болып жатыр ғой деймін. Жоқ. Менде просто съемка күнде болып жатыр. Сізге кеше жауап беріп үлгермей қалдым. Кешірім сұраймын. Бізде негізі түсірілім өте қызық болып жатыр. Бүгін біз қойтық сахналарды түсіріп жатырмыз. Өте көп актерлермен бірге. Сондықтан сіздерге біздің сериалымыз ұнайды деген ойдамыз. Бәріміз соған бар күшімізді салып жатырмыз. Енді махаббатсыз дүние бос дейміз ғой. Қазіргі уақытта махаббатсыз сериал бос, иә? Махаббат осы бір жолы, махаббаттың бір өзгеше бір қырын қалай көрсетесіздер? Ойбай, махаббат туралы. Бірақ енді ол бәрін ашып көрсетуге болмайды, енді айтуға болмайды. Бірақ мына кемпір шалдың махаббатын сұмдық қой. Несімен ыстық? Менің махаббатым өзім, әйелім махаббаты дегендей жаңа сол. Рауша деген бір әйелім бар. Талдықорғанның керемет тамаша актрисасы Аян деген актриса келіп сомдап жатыр. Екеуміздің арамызда махаббат деген жастар жолда қалады. Иә, енді Асқар мырза, өзіңіз айтып кетсеңізші енді. Гүлия айтам деп тұр. Иә, оны біздің шындығымызды сериал шыққан соң көресіздер. Айтам. Не деген интрига. Енді Асқар мырза, өзіңіз түрлі жанрда, иә, кейіпкерлерді ойнап жүрсіз ғой. Ал осы ауылдың қарапайым баласын ойнау өзіңізге қаншалықты жақын болды? Енді мен ауылда өскеннен кейін өзім айтып отырмын ғой, балалық шақты еске алдым деген сияқты. Кешегі ғана шайнектен құйып отқан суға жуынып, светті күтіп, дәл сол
бала кезімдегідей болды, сол өте жағымды болып тұр да. Самауырмен шай ішіп жатырмын. Самауырмен қайнатып шай ішіп жатырмын. Ал керек болса. Иә, Айдар мырза. Қалада жоқ қой. Иә, біз сіздерге алғыс білдіреміз енді. Тамаша туынды шықсын, осы ұлттық арнаның өздеріңізге ұсынатын тамаша ыстық ұя сериалын біздің көрермен асыға күтетініне біз сенімдіміз. Ал сіздерге түсірілім жеңіл болсын. Өздеріңіздің кейіпкерлеріңіз жүректеріңізге жақын, жүректен шыққан кейіпкер біздің көрерменнің жүрегіне жетеді деген сенімдеміз. Енді бұл фильмнің де сол басты өзі мақсаты жастар көбісі кетіп жатыр ғой ауылдан. Иә. Кәрі ұрпақ, кемпір шал, ата, әже қалып жатыр. Олар енді жастар болмаса болмайды. Сондықтан да мынау фильм ертең жастарды ауылға тартады деген үміттеміз. Соған үміткер болып жатырмыз. Өйткені соған еңбек жасап жатырмыз. Ертең жастар айналып кетейін деп ауылды тастамаңдар. Ауыл көркейту керек ауылды. Ауылды өсіру керек. Айту керек. Бай ауыл. Шаңырақ Қазақстан. Жас мамандар алға, ауылды өркендетейік. Ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді. Расында ауылға деген сағынышты осы сериал арқылы басатымызға біз тағы да сенім білдіреміз. Рахмет, қымбатты көрермен, тікелей эфирде болған ыстық ұя телесериалының басты рөлдерін сомдайтын актерлер өздеріңізге Жамбыл облысы Меркіден жалынды сәлем жолдады. Ал дәл қазір өздеріңізге әсем ән қабылдаңыз.